Бүгін Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің 26-шы жұмыс күні. Ауқымды шараны осы уақыт ішінде мыңдаған адам тамашылаған. Олардың қатарында солтүстік қазақстандықтар да аз емес. Бұл Экспо 2017 болашақ энергиясы халықаралық мамандандырылған көрмеге аттанатын балалардың кезектілігі. Көңілдері көтеріңкі балғындар ауқымды шарадан не көргілері келетіндерін осы бастан-ақ біледі. Мен Экспоны өте қатты күттім, және де бұл мен оны телевизордан көргеннен шаршадым. Мен оны өз көзіммен көргім келді. Міне, ол менің арманды орындаған сияқты. Мен енді Экспоны өз көзіммен көргеніме қуаныштымын. Мен одан Қазақстанның болашағын көргім келеді. Біз ертең Қазақстанда жастарымыз қандай болады? Біздің өміріміз қандай болады? Бас қаладағы оқушылардың саяхаты бір күнді құрамақ, алайда жоспардағы бағдарлама өте ауқымды. Нөмір 2-ші орта мектептің өзінен көрмеге 38 бала аттанбақ. Кішігірім саяхатты білім ошағының қоры қаржыландыруда. Бірінші бөлімінде Астана бойынша көрмелерді көреміз. Сосын таңертеңгі ас, түскі кешкі ас болады. Және де түстен кейін Экспо сол көрмесіне барып көреміз. Бірінші рет бара жатырмыз. Енді ойлаймын, көңіліміз бәрі көтеріңкі жақсы болады деп ойлаймын. Балалар барлығы жақсы дайындалған. Ал балалардың армандағы павильондарды мына жандар өз көздерімен көріп келді. Нұрәлемнің 8-ші қабатында болып, түрлі заманауи технологиялардың куәгері атанды. Қазір олар ауқымды шарадан алған әсерлерімен, әріптестерімен бөлісуде. Менің ойымша бәріне ұнағаны Қазақстан, ең негізгі ортада тұрған шар секілді. Я 8 этаждан құралған. Барлық этаждарды бәріміз аралап шықтық. Мен ойлаймын, бәріне ұнаған 8-ші этаж. Астана қаласының болашағы 8-ші этаж. Өткені бәрі сол 8-ші этажға көтерілуге тырысты. Басқа елдердің павильондарынан ұнағаны, менің ойымша, Германия. Жалпы Қызыл Жарысу жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен халықаралық көрмеге 200-дей маман аттанбақ. Олардың тең жартысы жұмысшылар. Барып келулеріне кәсіпорын арнайы автобус бөліпті, және жұмысшылардың жолдамасын көтеріп алған. Әсіресе Швейцария, Қытай, Германия өте ұнады. Ондағы осы барлығын түсіндіріп, ол жердегі кісілер өздерінің елдерін танытты. Сосын энергия қуатын қалай алатын болашақта өздерін түсіндірді. Впечатление очень много. Алған әсері мол. Бұл жерде біздің мақтанышымыз Нұрәлем павильонын атап өтпеуге болмайды. 8 қабаттың барлығы тек болашақ технологияларға арналған. Мәселен, өсімдіктерден энергия алатыны жайында бұрын соңды естімеппін. Сондай-ақ таңғаларлық технологияларды үздіктер қатарынан көрінген Қытай павильонында кездестіруге болады. Мамандардың айтуынша, бір күн ішінде барлық павильондарды емін-еркін аралап шығу мүмкін емес. Сондықтан алдағы уақытта олар отбасыларымен бірге тағы бір мәрте барып қайтпақ. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.